Енді спорт жаңалықтары. Қалада тоғызқұмалақтан республикалық чемпионат өтті. Додаға 10 команда қатысты. Елдің әр аймағынан жиналған спортшылар 3 күн бойы ойын тақтасында өз шеберлігін көрсетті. Оқ бойы қозып шыққан ақтөбеліктер топтық жарыста бас жүлдені иеленді. Келесі бейнематериалдан толығырақ. 3 күнге созылған республикалық чемпионат өз мәресіне жетті. Ақтөбеге еліміздің түкпір-түкпірінен келген мықтылар жарыс көркін қыздырды. Чемпионатқа 15 жастан 55 жасқа дейінгі спортшылар қатысқан. Республикалық жарыста бас төреші болған Бауыржан Төлегенов спортшыларымыздың лайықты өнер көрсеткенін айтты. Әр жарысында өзінің сол беретін нәтижелер, оң нәтижелер көп қой. Біздер енді сол бұйырып Ақтөбе облысы осы жарыста бірінші орын алдық командалық. 11 халықаралық дәрежедегі спорт шебері қатысты, 20 спорт шебері, 43 спорт шеберіне үміткер. Тек қана 4 қана ойыншы бірінші разрядты ойыншы болды. Өңірде тоғызқұмалақ дамып келеді. Мамандардың айтуынша, соңғы кезде спорттың осы түріне қызығушылар қатары көбейген. Айта кетейік, бұл 8 айдан кейінгі облысымызда өткізілген алғашқы үлкен жарыс. Жас ерекшелігіне қарай бөлмеген чемпионатта облысымыздың намысын қорғауға 6 спортшы қатысты. Қазақстан Республикасының кубогында қыздар арасында бірінші тақтада, яғни 4-ші тақтада өнер көрсеттім. Өте жақсы тартысты өтті. Әсіресе тақта бойынша өте тартысты өтті. 10 команданың барлығы өте мықты ойыншылар болды. Осыдан 20 жыл бұрын ашылған мектеп бүгінде 458 спортшыны тәрбиелеп отыр. Спорт мектебі келер жылы әйелдер арасында чемпионат өткізбек. Нұржан Диар, Көлсезім Әбдіжәлел, Армандос Мұхаметов, Ақтөбе телеарнасы.